Көтерілістің ірі ошақтары қайда орналасты? Торғайдағы көтеріліс жайлы не білесің? Жетісуда болған көтерілістің қандай ерекшелігі болды? Ақмоладағы көтеріліс туралы не айта аласың? 1916 жылғы көтерілістің жеңілу себептері қандай? Көтерілістің тарихи маңызы неде? 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс жайлы қандай әдеби шығармаларда айтылады? Сұрақтарға жауап берейік. Көтерілістің ірі ошақтары қайда орналасқан? Көтерілістің неғұрлым ірі ошақтары Торғай, Жетісу, Ақмоланың Есіл бойындағы жерлерді қамтыды. Торғайдағы көтеріліс жайлы не білесің? Көтеріліс Торғай, Ырғыз, Ақтөбе және Қостанай уездерін қамтыды. Ірі ошағының бірі болған Торғай облысында бұқаралық, ең ұзаққа созылған, табанды және ұйымдасқан көтеріліс болды. Торғай уезінің ханы болып Әбдіғаппар Жанбосынов, бас сардарбегі болып Амангелді Иманов тағайындалды. Арғын руының болыстарын Оспан Шолақов басқарды. Көтерілісшілердің орталығы Батпаққарада орналасты. Әскерге 10 басы, 50 басы, 100 басы, 1000 басы тағайындалды. 1916 жылғы қазанға қарай Торғай және Ырғыз уездерінде 20-ға тарта көтерілісшілер отряды құрылды. Көтерілісшілер ұлттық мемлекеттіліктің белгілері, хандық басқаруды, қаржы жүйесін, әскери жүйені қалпына келтірді. Жетісуда болған көтерілістің қандай ерекшелігі болды? Жетісудағы көтеріліс 1916 жылы шілдеде басталды. Қазақтарға ұйғыр, дүнген және қырғыздар қосылды. Патша үкіметі Жетісудағы көтерілісшілерге қарсы әскерилер мен қазақ жасақтарынан таңдап алынған күштерді жұмылдырды. Жазалаушылар саны 20 мыңға жетті. Көтерілісті басқарған 12 адам қатаң жазаланды. Жетісуда 238 мыңнан астам адам Қытайға өтіп кетуге мәжбүр болды. Бөлтірік Атханұлы қазақтың Қытайға үдере көшуін былай суреттейді. Ел күңірене үріккенде кеулей қашып жөнелдік, атадан қалған қой жылқы тимей қашып жөнелдік. Тіккен үйді теңкейтіп, кірмей қашып жөнелдік. Екі жеңін шапанның кимей қашып жөнелдік. Оғашқаннан бардықта Қытайға барып тығылдық. Аяғын құшып қалмақтың жалынып жарбап шығылдық. Ақмоладағы көтеріліс туралы не айтасың? Көтерілістің ірі орталығының бірі Ақмола облысы болды. Рахымжан Мәдеш пен украиндық Латута Афанасьев, Жақыш Жоламанов басшылық еткен көтерілісшілердің саны 40 мыңға жетті. Көтерілісшілер қару жасауды жолға қойып, мергендер отрядын құрды. Олар бірнеше қақтығыстан кейін Торғайға жетіп, Амангелді сарбаздарының қатарына қосылады. 1916 жылғы көтерілістің жеңілу себептері қандай болды? Бытыраңқылық. Көтеріліс ошақтары арасындағы байланыстың жеткіліксіздігі. Жазалаушы күштердің басымдығы. Көтерілістің тарихи маңызы неде? 1916 жылғы көтеріліс таптық сана сезімді арттырды, жалпы ұлттық, жалпы халықтық сипатқа ие болды. Тарихи тұлғалардың тарихтағы рөлін ашып көрсетті. 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс жайлы қандай әдеби шығармалар бар? Мұхтар Әуезовтің Қилы заман, Жүсіпбек Аймауытовтың Қартқожа, Сәбит Мұқановтың Ботагөз, Сәкен Сейфуллиннің Тар жол тайғақ кешу романдары мен Бейімбет Майлиннің Қандыгек әңгімесі жарыққа шықты. Қазақ-қырғыз осы көтерілісте көп адамынан айырылып, шаруасы күйзелсе де, келешекке қандай ел екенін білдірді деп жазды Әлихан Бөкейханов.